қойнауы қазынаға толы Қостанай өлкесінің экономикасының дамып, тұрғындарының тұрмысы жақсаруына ауыл шаруашылығының да тигізіп отырған игі әсері мол. Қазір төрттілікке төскейде толтырып, мал өсіруге талаптанушыларға үкімет тарапынан жан-жақты қолдау көрсетілуде. Осының арқасында соңғы жылдары облыста мал басы өткен жылдармен салыстырғанда біраз көбейгені байқалады. Қазіргі таңда Қостанай облысы бойынша ірі қара мал саны 505 мың бас құрады. Оның ішінде сиыр аналық бас 237 мың бас. Былтырғы жылмен салыстырғанда 4,2% ұлғайды. Жылқы 5,2% ұлғайды, 120 мың бас құрады. Қой мен ешкі 1,9% 509 мың бас құрады. Шошқа 4% ұлғайды, 186 мың бас құрады. Және құс 4,257,000 бас құрады. Биыл облысымыздың ауыл шаруашылығы саласында бірнеше инвестициялық жобаларды жүзеге асырылмақ. Олар облыс экономикасын дамытумен қатар тұрғындар арасындағы жұмыссыздықты шектеуге де игі әсерін тигізер деген сенім бар. Комбикорм зауыт инвестициялық жоба жүзеге асырылды. Ол 25 тұрақты жұмыс ашылды. Жылдың аяғына дейін тағы да Арқалық қаласында ет өндіру комбинаты ашылу жоспарлануда. Жалпы сомасы 1 миллиард теңге құрайды. 120 тұрақты жұмыс ашылу жоспарлануда. Сондай ақ Агробиоөлеко жауапкершілігі серіктестігі бидайды қайта өңдеу биотехнологиялық комплексі жүзеге асырылу жоспарлануда. Жалпы құны 1,5 миллиард теңге құрайды. 51 тұрақты жұмыс ашылу жоспарлануда. Қазіргі таңда бірінші кезең жүзеге асырылды. Ол комбикормалық цех ашылды. Мемлекеттік бағдарламалар арқылы өз кәсібін ашуға талаптанушыларға шағын несие беру де жүйелі жолға қойылған. Сондай ақ меншігіндегі төрттілікті көбейтіп, оның өнімін өңдеуді көздеген ауыл тұрғындарын қаржылай қолдауға арналған үкімет бағдарламалары халықтың тұрмысын жақсартуға тиімді екенін аңғартты. Жаппай кәсіпкерлікті дамыту бағдарламасы бойынша 2017 жылдан бері 24 кооператив құрылған болатын. Оның 15-і ет бағытында, 9-і сүт бағытында. Осы кооперативтермен 9 модульдік сүт қабылдау пункті алынған болатын, 12 сойылым алаңдары алынған болатын. Жергілікті атқару органдарының мәліметі бойынша сүт бағытындағы кооперативтер 13 мың тонна сүт өндірілген болатын, оның 11-де 5 тоннасы субсидияланды қазіргі таңда. Бұл кооперативтер мемлекетке үлкен көмек болсаны. Ауыл болғасының бәрі сиыр ұстайды, сүт тапсырады. Мемлекет жағынан мал сатып алуға несие беріледі 7 жылға. Бірінші жылы каникул саналады. Үкіметтің әлеуметтік салаға көмек ретінде қолға алған бағдарламасының тіршіліктеріне тірек бола алатындығына Федоров аудандағы Успен ауылының тұрғындары іс жүзінде көзі жетіп отыр. Мұндағы бірнеше отбасы соңғы жылдары нәтижелі жұмыспен қамту және жаппай кәсіпкерлікті дамыту мемлекеттік бағдарламасы бойынша бөлінген несиеге мал сатып алып кәсіп ашқан болатын. Қазір осы бастаманың алғашқы нәтижесін көріп отырмыз, дейді ауылдықтар. Біздің ауыл тұрғындары былтырдан бастап нәтижелі жұмыспен қамту және жаппай кәсіпкерлікті дамыту мемлекеттік бағдарламасына атсалысуда. Олар өздері тұратын Воронеж ауылдық округінде ашылған Успенов сүт кооперативіне бірігіп, үкіметтен несиеге берілген 72 миллион теңге қаржыға 240 бас сауын сиыр сатып алды. Ауыл тұрғындарының сиырларынан сауған сүтті сапалы сақтау үшін мұнда 40 миллион теңгенің арнайы қондырғысы да сатып алынды. Сүт қабылдау орны ашылды. Мұның барлығы ауыл тұрғындарының тұрмысын жақсартуға игі әсерін тигізуде. Мен ойлайым, ауылда тұрғандықтан малсыз тау керек. Ауылдағы адамдардың малсыз күні жоқ. Біз осы ауылда тұрып, малсыз тап, сүтімізді тапсырып, осы жақсы болды қазір бізге. Ақшамызды уақытында аламыз. Субсидиялдық басында 1-2 ай жақсы, бірақ соңына қаратай 2-3 айдың субсидиясы берілмей жатыр. Бізге айтты, жарты полугодия берілмей тұра-тұрады. Сосын береміз деген бар енді.
Қазір бұл ауыл тұрғындарының басым көпшілігі ауласынан өретін малдың өнімін осындағы тұтыну кооперативіне тапсырып пайдасын көруде. Былтыр 48 миллион теңгеге салынған сүт қабылдау орталығына тек Успен ауылы ғана емес, осы ауданның өзге елді мекендерінің тұрғындары да мал өнімдерін өткізуде. Қабылданған сүттің ақшасын тұрғындарға кешіктірмей төлеп отырмыз, дейді кооператив басшылары. Маңдай термен алған мал өнімінің кәдеге жарап пайдасын көргеніне тұрғындар да риза. Бұл сүт қабылдау орнын ашуға 48 миллион теңге қаржы жұмсалды. Қазір мұнда ауданымыздың Пешков, Кравцов, Бановка, Қоржынкөл, Федоров, Первомай және тағы да басқа көптеген ауылдарының тұрғындары жеке меншіктеріндегі сиырларының сүтін тапсырады. Қазір мыңнан астам отбасы осында сүт тапсырады. Оларды осы жерде 5 градусқа дейін салқындатып, завод сұранысына сай өңдейміз. Күн сайын 30 тоннадан астам сүт өнімдерін өңдеп, Қостанай қаласына жібереміз. Былтыр өзіміз сүт таситын арнайы автокөлік сатып алған едік. Биыл тағы да бір көлік алуды жоспарлап отырмыз. Ауыл тұрғындарына тапсырған сүтінің ақшасын 10 күн сайын кешіктірмей төлеп отырамыз. Аудан тұрғындары оған риза. Жеңілдік арқылы кредит берді. Сол кредитпен біз малдарды алып, қазір жақсы балашағамызбен күнімізді көріп жатырмыз деп ойлаймын. Бізге жақсы ауылда. Сала мамандарының айтуынша, бұл сүт қабылдау орталығына қазір осы ауданы мыңнан астам отбасы сүт тапсырады. Бұрын Шалғай ауылдарының тұрғындары мал өнімдерін мезгілінде заводқа жеткізе алмай, сауған сиыр сүті сұрап болатын еді. Успен ауылында сүт қабылдайтын орталық ашылып, жұмыс істей бастағаннан бері бұл өзекті мәселе өз шешімін тапқан. Мен Первомай ауылынан келдім. Күніне бір рет осында ауылдастарымнан кооперативке тапсырған сүтін тасыйм. Барлығы 50 шақты отбасы сүт тапсырады. Алынған өнімнің ақшасын 10 күн сайын таратып берем. Мен мал ұстамай не істеймін? Қазір енді өз мұндайдан көшіп келгем. Орысша жақсы білмеймін. Мысалы анда мұнда жүре алмаймыз. Енді кішкене үшін үйреніп көреміз. Балаларымыз үшін болады. Біз үшін кішкене малмен жан сақтаған дұрыс деп ойлаймын. Осы енді осы беріп жатқан не өте жақсы біз үшін. Менше болғанмен бұның пайдасы бар енді. Енді біз енді мысалы алғанбыз сүтті, енді осы мал алдық, қазір сүтті енді 80 теңге болса да тапсырып отырмыз енді. Сол 10 күнде бір аламыз енді сол 20-30 литр сүт құямыз енді, соның ақшасын аламыз енді. Қазір Успен ауылында ауласынан 4-5 сиыр өрмейтін отбасы жоқ. Ауыл тұрғындарының меншігіндегі ірі қараны жыл өткен сайын біртіндеп болса да көбейіп келе жатқандығы байқалады. Бұл ауыл шаруашылығын дамытуға арналған үкімет бағдарламаларының Федоров ауданында жүйелі түрде жүзеге асуына байланысты қол жеткен жетістік. Мұнда жергілікті халықтың өндірген мал өнімдерін өздеріне тиімді бағаға сатуына тұтыну кооперативтері арқылы қолайлы жағдай жасалған, дейді ауылдықтар. Мал ұстаудың пайдасы көп жақсы. Біз өзіміз Мұңғылдан көшіп келгенбіз. 2012-де көшіп келген сиыр алғам жоқ. Өзім бір екі сиырмен сүтімді құйып отырмын. 11-13 күн дегенде ақшасын беріп тұрады. Бұрын 100 теңге болатын, енді 80 теңгемен артып тұрмыз. Бала шаға болса да жарғап қалдық, сүттерден құямыз, іргеден барып ақшамызды аламыз. Енді дәл осы сүпенге су жүгіртіп берсеңдер, енді жолын салдыңдар, енді дәл мал жағы өте пайдалы болды. Мал өте жақсы болды. Ауылдың адамдары болғандықтан сүттің 1 литрінің өзін тапсыруға ыңғайлы. Малаканка дейміз осын енді. Осында өзіміз ауылды аралап алады сүтті. Сол арқылы сүтіміз өтіп жатыр. Ал сүт алмай қалған жағдайда бізге ешқандай оның мал ұстаудың пайдасы жоқ. Ауылда тұрған адам малды ұстап, сүтті тапсырып, мал көбірек болса деп отырмыз. Ала береміз. Берсе. Кәсіпкерлерге үкімет бағдарламалары бойынша арзан несие беріле бастағаннан бері бұл ауданда шағын және орта бизнес нысандарының қатарының көбейе түскені байқалады. Шағын кәсіпорындар көбірек ашылған соң, оның аудан тұрғындарының арқасындағы жұмыссыздықты шектеуге тигізіп отырған игі ықпалы арта түсті, дейді сала мамандары. Программа продуктивной занятости Еңбек. Біздің Федоров ауданында еңбек нәтижелі жұмыспен қамту және жаппай кәсіпкерлікті дамыту мемлекеттік бағдарламасы жүйелі түрде жүзеге асырылуда. Бастау бизнес жобасы арқылы ауыл тұрғындарына кәсіпкерлікті үйретуде біраз жұмыс атқарылды. Биылғы жылдың басынан бері 66 ауыл тұрғыны осы курста оқып, кәсіби білімін жетілдірді. Қаржылай қолдау қоры арқылы өз кәсібін ашпақ болған 45 адам 74 миллион теңге несие алды. Ал қазірде тұрғындардың 27 миллион теңге несие алуға тапсырған сұраныстары қаралуда. Ауданның Алматы Екатеринбор тас жолының бойында орналасуда шағын бизнестің дамуына оң әсерін тигізуде. Федоров ауданында жаңадан өз кәсібін ашуға талаптанған тұрғындарға кәсіби білім беру ісі де жүйелі жолға қойылған. Биыл бастау бизнес жобасы бойынша 100 шақты тұрғынның біліктілігін арттыру жоспарланған еді. Қазірдің өзінде 66 адам осы сала бойынша білімін жетілдіріпті.
Бұл негізгі мақсат бастау бизнес жобасының осындай именно ауыл тұрғындарына өзінің ісін бастауға мүмкіндік беру. Яғни оның арқасында не істеу керек? Оның арқасында олар пайда табу, күнкөріс жағдайын күшейту. Біз оларға көмектесеміз не жайында. Біз оларға жаңағыдай керек информация береміз, оларды оқытамыз. Осында бір айлық курс негізінде оларға именно осындай бастау бизнес жағдайында үйретеміз. Қандай жоспарлар бар, не білу керек, маркетинг, товар қалай сату керек, қандай жаңағыдай именно налог жағынан қандай төлемдер жасалады, товарын қалай сатады, анау-мынау өнімдерді қалай өндіреді деген сияқты осындай бағыттарда оқытамыз. Негізгі бағыт бұл жерде мал шаруашылығын дамыту және де именно мал шаруашылыққа жатпайтын бизнес жоспарлар дамыту осы ауылдық негізінде, осында Федоров ауданындағы жағдай негізінде. Ұйымдастыра білген ұтады деп халқымыз айтқандай, бұл ауданның тұрғындары тұрғындардың әлеуметтік жағдайын жақсартуға Атамекен ұлттық кәсіпкерлер ұйымы арқылы мемлекеттен қаралған көмекті ұтымды қолдана білуге тырысуда. Үкіметтің көмегінің арқасында қазірдің өзінде біраз табысқа қол жеткіздік, дейді сала мамандары. Былтырғы жылдан бастап қолға алынған нәтижелі жұмыспен қамту және жаппай кәсіпкерлікті дамыту бағдарламасының ауылдық жердегі кәсіпкерлерге көмегі мол. Біздің ауданымызда да бұл бағдарлама нәтижелі түрде атқарылуда. Былтыр ауданымыздың 173 тұрғыны осында оқып, кәсіпкерлікті қала жүргізуді үйреніп шыққан болатын. Олардың 50% несие алып өздерінің жеке кәсіптерін ашқан еді. Қазір олар осы кәсіптерінің игілігін көріп, ауданымыздың әлеуметтік экономикалық дамуына өздерінің үлестерін қосуда. Федоров ауданы негізінде ауыл шаруашылығымен айналысатын болған соң олардың көбі осы салада еңбек етуде. Әсіресе мал шаруашылығын тірлігіне тірек етіп, мал еті мен сүтін өндірушілер өте көп. Кәсібін ашуға талпынушыларға бастау бизнес жобасы арқылы кәсіби білім берудеміз. Биыл бізге 100 адамды оқыту белгіленген еді. 66 адам оқып шықты. Қазірде 17 адам оқуда. Арнайы кәсіби білім алып шыққан соң олардың да өздерінің бизнес жоспарын жасайды. Жасаған жоспарын қорғап, сол бойынша несие алып кәсіптерін ашпақ. Қазіргі кезде бізде 3 поток кезінде 76 адам оқып шықты. Оның бізде қазіргі күнге 36 адам жаңағы кредиттерін алып өз жұмыстарын бастауда. Тағы да 8 адам олардың жаңағы документтері қаралды. Жалпы алғанда 42 адам бүгінгі күнге өзінің істерін бастауға бір қадам жасады. Федоров күріш жолдың бойында орналасқан аудан, сондықтан мұндағы кәсіпкерлер көбінесе жолаушыларға сервисті қызмет көрсетуді пайдалы деп санайды. Жаңадан өз кәсібін ашуды көздеген ауылдықтар осы саланы игергенді қалайды. Услышала о проекте. Мемлекеттік бағдарлама жайлы естіп білген соң осы курсқа жазылдым, оқыдым. Мұнда оқып шыққан соң бизнес жоспарымды жасап қорғаймын. Бұл жұмысын жаңа бастаған кәсіпкерлерге тиімді жоба. Несиенің қайтарымы өсімі 6%, ал банктен алсақ ол 3 есе көп болар еді. Мен болашақта кондитер цехын ашқым келеді. Мемлекеттің қолдауымен осы жоспарымның іске асатынына сенемін. Артем Костенконың мына шағын асхананы іске қосқанынан көп бола қоймаса да, қол жеткен табысы баршылық бастау бизнес жобасы арқылы оқып, кәсіби біліктілігін жетілдірген ол, келешекте қолға алған ісін мұнан да дамыта түсуді жоспарлап отыр. Я тоже обучался по программе «Бастау бизнес». Мен де «Бастау бизнес» жоба арқылы білім алып, өз кәсібімді аштым. Осы бағдарма бойынша тағы да несие алып, қолға алған ісімді дамыта түсуді жоспарлап отырмын. Қазір менің шағын асханам түрлі тамақ өнімдерін сатумен айналысады. Ауыл тұрғындары мұнда келіп, өздеріне қажет тамақ өнімдерін сатып алуда. Бұл жоба өз кәсібін жаңадан ашқан кәсіпкерлерге өте қолайлы екеніне менің іс жүзінде көзім жетті. Бағдарламаның тиімділігі ауыл тұрғындарына, яғни өз ісін бастауға мүмкіндік. Ең бастысы. Бұл жерде 6%-дық несие өте жақсы жағдай. Бұл жағдайда, яғни біз өз жағымыздан барлық жағынан көмектесеміз. Яғни жаңа информация жағынан, документ жағынан бұл барлығы тегін. Яғни бұл жерде ауыл тұрғындарын ешқандай қаржы жұмсамайды. Ең бастысы оларда ынта болса болды. Яғни олар мүмкін бір адам мал бағу жағынан жақсы жар, бір адам жақсы нан пісіреді, бір адам тігінші, бір адам мүмкін жақсы шаш тарашысы. Ол өз ісін жақсы біледі, бірақ өз ісін қалай ашу жайында білім болмаған. Яғни қорқатын мүмкін. Қазіргі күнге информациялық жағынан ауыл тұрғындарына басты проблема, яғни сол информация жетіспейді. Біз сол жағынан, барлық жағынан оларға информация береміз, көмектесеміз. Қалай іс ашуға болады, психологиялық жағынан көмек береміз. Өйткені ауыл тұрғындарында тағы да бір мәселе, ол психологиялық барьер. Адам қорқады олар. Ой, біз қолдан келмейді деген сияқты қорқыныш бар. Ол әр адамда қорқыныш бар. Сол қорқынышты жеңе білу біздің мақсатымыз. Сол адамға өз ісін, егер маманы болса, сол істі жақсы жасаса, неге оны халыққа қызмет көрсет арқасына пайда көрмеуге? Негізгі мақсат осы. Адам өзінің хоббиін, өзінің жақсы көретін, жақсы істейтін ісін арқасында пайда табу.
Алға қойған мақсатымыз айқын. Ол мемлекеттің халықтың тұрмысын тұрақтандыруға жасалып отырған қаржылай қолдауын ұтымды пайдалана білу, осы арқылы аудан экономикасын дамытып, тұрғындардың әлеуметтік жағдайын жақсарта түсу, дейді Федоровтықтар.